Экспо 2017 халықаралық көрмесі шеңберіндегі Астана қаласында өтетін Маңғыстау облысының мәдениет күндерінің бағдарламасы. 15 тамыз. Облыстық қуыршақ театрының «Айжан әженің ертегісі» спектаклі. Өтетін жері: Қуыршақ театры. Басталуы сағат 11:00-де. Жакуповтар халықтық жанұялық ансамблі, Балауса бишілер тобы, Еркенұр халықтық вокалды тобы, халықтық Арай вокалды аспаптар ансамблінің концерті. Өтетін жері: қала әкімдігі ғимараты алдындағы алаң. Басталуы сағат 17:00-де. Отпан халықтық фольклорлық ансамблі мен Таңшолпан халықтық би ансамблінің концерті. Өтетін жері: Жерұйық саябағы. Басталуы сағат 19:00-де. Кәусар халықтық тобы, ағайынды Омаровтар, Толқын вокалды аспаптар ансамблінің концерті. Өтетін жері: студенттер саябағы. Басталуы сағат 19:00-де. Серпер фольклорлық ансамблі, Гүлдәурен халықтық би ансамблі және Керуен халықтық вокалды тобының концерті. Өтетін жері: Бәйтерек монумент алаңы. Басталуы сағат 19:00-де. Маңғыстау облысы мәдениет күндерінің ашылуы. Өтетін жері: Экспо алаңындағы амфитеатр. Басталуы сағат 21:30-да. Маңғыстау қолөнер шеберлерінің шеберлік сабақтары. Өтетін жері: Этноауыл, сағат 10:00 мен 21:00 аралығында. Облыстық тарихи өлкетану музейінің этнографиялық көрмесі. Өтетін жері: Этноауыл, сағат 10:00 мен 21:00 аралығында. Келіңіздер, көріңіздер, сан түрлі қызыққа толы мәдени шарадан қапы қалмаңыздар.